Қайырлы күн, құрметті көрермен. Хабар арнасының тікелей эфирінде түскі жаңалықтар. Сіздермен бірге Динара Кунафина, сурд аудармада Жанбота Сәрсенбаева. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев жұмыс сапармен Алматы қаласына барды. Бұл туралы президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли Фейсбуктегі парақшасында жазды. Сапар барысында Қазақстан президенті қалалық клиникалық жұқпалы аурулар ауруханасының жаңа филиалымен танысады және медицина қызметкерлерімен әңгімелеседі. Сонымен қатар білім беру орталығын индустриялық және инфрақұрылымдық нысандарды аралап көреді деп жоспарланған. Бұдан бөлек Қасым-Жомарт Тоқаев Алматыда қоғам қайраткерлерімен және ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің мүшелерімен бірқатар кездесу өткізеді. Еліміздің 10 облысында дауылды ескерту жарияланды. Жақын күндері бірқатар өңірде желді, жауын-шашынды ауа райы күтілуде. Бүгін солтүстік Қазақстан, Ақмола, Қарағанды, Павлодар, Атырау, Шығыс Қазақстан, Түркістан облыстарында қатты жел соғады. Қызылорда мен Жамбыл өңірлерінде термометр бағаны 1-3 градусты көрсетеді. Ал синоптиктердің болжамынша солтүстікті тұман басады. Павлодар облысында көмірге деген сұраныс артты. Өйткені күн суытып барады. Әсіресе соңғы аптада отынның осы түрін алушылар қатары біршама көбейген. Ал жергілікті билік көмір тапшылығы болмайды деп отыр. Қазір өңірдегі қоймаларда 15 мың тоннадай көмір бар. Қоймаға ертең 6 вагон қара отын жеткізіледі. Жалпы Павлодар облысы қыс айларында 430 мың тоннадай көмір тұтынады екен. Кеншілер мен көмір тасымалдаушылар арасында жүргізілген келіссөздердің арқасында қатты отынның бағасы едәуір төмендеген. Жалпы Ертіс өңірінің тұрғындары Екібастұз, Қаражыра және Майкөбе кеніштерінің көмірін тұтынады. Басқарма қала аудан әкімдіктерімен жұмыс жүргізіп көмірдің бағасын төмендетті. Өткен жылдың осы мерзіммен салыстырғанда Майкөбе көмірінің құны 900 теңгеге арзандады. Қатты отын бағасы оның түріне және жердің орналасуына қарай белгіленеді. Тас көмірдің бір тоннасы 7000-нан болса, қоңыр көмірдің тоннасы 15000 теңгеге дейін барады. Көзір тапшылық бар қазір. Қазіргі таңда бізде міне 3 түрлі көмір сатып жатырмыз. Қаражара, Екібастұз, Майкөбе. Міне қазір міне келісімшартқа отырдық бәріміз. Міне болашақта міне бір екі күнде міне вагондар келеді. Ақмола облысының 5 ауданында құс тұмауы расталды. Нұрсұлтан қаласында жасалған зертханалық сараптама қорытындысы бүгін таңертең белгілі болды. Оның шешімі бойынша құс тұмауы Астрахань, Атбасар, Бұланды, Егіндікөл, Зеренді аудандарында расталды. Барлығы 8 ауылдық округ. Енді бұл елді мекендерде карантин жарияланып, шектеу шаралары енгізілуі тиіс. Қазір ветеринарлар тиісті қаулы дайындап жатыр. Кеше хабарлағанымыздай өңірге ауыл шаруашылығы министрлігінен 510 мың вакцина мөлшері келіп түсті. Екпе егу шарасы ең алдымен солтүстік Қазақстан облысына шекаралас және жабайы құстар мекендейтін өзен көлдерінің жанындағы ауылдарда жүргізіледі. Бізде 6 ауданда тіркеліп отса, тағы да 5 ауданда болмашы құстың өлімі тіркелді. Қазіргі уақытта Ақмола бойынша 11 ауданда құс өлімі тіркеліп отыр. Әлбетте бұл тіркелген аудандардағы құстың өлімі патологиялық материалдары зертханаға жіберілді. Құс тұмауы өршіп тұрған солтүстік Қазақстан облысында қанаттылардың вакцинациялау жұмыстары басталды. Бүгінгі күнге дейін ветеринарлар 75 мыңнан астам құспа екпе салып үлгерген. Дәрінің күші 6 айға дейін аурудан сақтайды дейді мамандар. Ал қауіпті індет табылған 18 елді мекен бүгінде карантинге жабылған. Тақырыпты осы өңірдегі әріптесіміз Самат Қайырденұлы сабақтасын. Тобылжан Уәлиев екінші жыл қатарынан құс өсірумен айналысады. Биыл көктемде 3,5 мыңнан астам қаздың балапанын Ресейден сатып әкелген. Көрші Бескөл ауылында құс тұмауының ошағы табылған соң азамат қанаттыларына бірден вакцинация жасатып жатыр. Енді ана жағалай неде птичий грипп болып отыр. Сосын ана ет служба обращать етіп, олар келіп істеді вакцинация. Оңды ауырған жоқ, ауырмай істетіп алдық. Сол енді өлмеу үшін істетесің ғой. Өңірде қазір ветеринар дәрігерлердің жұмысы қызды. Қауіпті кеселден үрейленген жергілікті халық жаппай үй құстарына індетке қарсы екпе қойдыртып жатыр.
Тұрғындар бізге келіп арыз жазулары қажет. Кейін біз сол өтініштер бойынша шақыртуларға барамыз. Қазір күніне 8-9 шақырту түсет. Олар, яғни 100-деп мыңдап құс өсіріп жатқан азаматтар. Бір құтыда шамамен 200 доза болады. Бірақ екпе, қаз үйрекпен тауыққа әр түрлі мөлшерде беріледі. Өңірге республикалық қордан 873 мың доза вакцина жеткізілді. Бүгінгі күнге дейін ол 75 200 бас құсқа қойылды. По области по состоянию на 1 сентября. Облыста 1-ші қыркүйектегі санақ бойынша 5 миллион 200 мың бас қанатты бар. Қазір буферлік аумақта орналасқан ауылдардағы үй құстарына вакцина қойылып жатыр. Айта кету қажет, вакцина отандық, яғни екпе қойылған құстар 6 ай бойына бұл ауруға шалдықпайды. Жарты жылдан кейін бұл жұмыстарды қайта жүргізу керек. Ол үшін министрлікке өтініш жасайтын боламыз. Мамандардың айтуы бойынша өңірде бүгінгі күнге дейін 108 мың қанатты қырылған, оның 14 мыңы жекеменшік иелерінің үй құсы болса, қалғаны фабрикаларға тиесілі. Соңғы екі күнде аймақта құс тұмауының ошағы анықталған жаңа елді мекендер тіркелмеді. Самат Қайырденұлы, Руслан Алиев, хабар, солтүстік Қазақстан облысынан. Денсаулық сақтау министрлігі коронавирус бойынша жаңа статистиканы жарелады. Өткен тәулікте еліміз бойынша 231 адамнан пневмония анықталса, өкпесі қабынған бір науқас көз жұмды. Ал 109 адам емделіп шыққан. Бір тәулікте 61 науқастан COVID-19 вирусы табылса, 4 адам бұл індеттің құрбаны болды. 37 науқас құлантаза айығып, үйлеріне шығарылған. Жалпы Қазақстан бойынша 102360 науқас қатерлі індеттен емделіп шықты. Ресейде вирус жұқтырғандар саны артып барады. Қазір көршілес елде күніне 6000-нан аса жағдай анықталуда. Эпидемиологиялық ахуал әсіресе Мәскеуде өршіп тұр. Онда бір тәулікте қауіпті инфекция 1000-нан астам адамнан анықталды. Бұл маусым айынан бергі ең жоғары көрсеткіш. Соңғы аптада ауруханаға түсіп жатқандар қатары да күрт артқан. Ақпарат құралдарының хабарлауынша, қала билігі 1 қазаннан бастап 65 жастан асқан адамдарға жұмысқа бармауға және қоғамдық көлікке отырмауға кеңес беріп отыр. Сондай-ақ 5000 компанияның қызметкерлері қашықтан жұмыс істеуге көшуі мүмкін. Еуропада да індеттің таралу қарқына үдеп барады. Францияда бір күнде 16 мың науқас анықталды. Ел премьер-министрі Жан Кастекс шұғыл шаралар қабылданбаса, наурыздағы жағдай қайталануы мүмкін деп ескертті. Ұлыбританияда да осыған ұқсас ахуал. Корольдікте бір тәулікте коронавирус жұқтырудың 7 мыңдай оқиғасы тіркелді. Бұл бұрын-соңды болмаған ең жоғары көрсеткіш. Қазір елдің кейбір дүкендерінде ең қажетті тауар түрлерін сатуға шектеу қойылуда. Ал Испанияның денсаулық сақтау министрінің мәліметінше, алдағы апталарда Мадридте дертке шалдыққандар саны күрт артуы мүмкін. Баспана адамның мүлігі ғана емес, бұл әрбір азаматтың құқығы. Сондықтан оны бұл құқығынан айыруға болмайды. Қазақстан коммунистік халық партиясы еліміздегі тұрғын үй қатынастары туралы заңды жетілдіру керек деген пікірде. Бұл бастаманы Қазақстандағы парламентаризмді дамыту қоры қоғамдық қоры да қолдап отыр. Сөздерінше мемлекеттің қажеттілігі үшін алынатын жер телімдері немесе тұрғын үйлеріне нарықтық құны бойынша төлемақы төленуі тиіс. Күн суықта адамдарды тұрып жатқан үйінен немесе жерінен мәжбүрлі түрде көшіруді тоқтату қажет. Осы мақсатта қолданыстағы жер кодексіне де сот орындаушылардың мәртебесі туралы заңына да тиісті түзетулер енгізу қажет, дейді Қазақстан коммунистік халық партиясының өкілдері. Өңірлерді дамытудың бас жоспары туралы ақпарат халыққа қол жетімді болуы тиіс. Әйтпесе, әкімдер ойларына келгенде үйлеріңіз сүрілуі керек деп тұрғындардан дереу көшулерін талап етеді. Біз заңға осындай өзгеріс енгізу арқылы бұл сорақылықтардың барлығына тоқтау салмақпыз. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік туралы заңға да өзгеріс енгізу керек. Пандемия секілді күтпеген төтенше жағдай кезінде қаржыландырудың басқа тетіктерін қарастырған жөн, дейді жекеменшік балабақша иелері. Өйтпеген жағдайда банкротқа ұшырап, бөбекжайлардың жабылып қалу қаупі бар. Мәселен, карантин кезінде балабақшалар жұмысы 5 айға тоқтап қалған. Тиісінше табысы кеміген, бірақ соған қарамастан еңбекшілердің жалақысы толығымен төленді. Ғимаратты ұсап тұруға кететін шығындар да еш азаймаған, ал ешқандай жеңілдікте жасалмапты. Кәсіпкерлері бұл тығырықтан шығу үшін тіпті балаларға білім мен тәрбие берудің жаңа әдістемесін ойлап тауып, оны өзге мемлекеттегі әріптестеріне сатып жатыр екен. Қыркүйектен бастап бізге
тек по факту келген балаларға ғана субсидия төленет. Енді ол деген, енді егер мысалы біз 17 миллиондай ақша бұрын келсе, мысалы, осы 40-ектен бастап 10 миллион ақша келет деген сөз. Оның ішінде бізде 9 миллиондай жалақы кететін. И ар жағында бізге аренда, коммуслугиға қалмайды. Ал Алматы облысында қант қызылшасын қабылдау науқаны басталды. Шаруалар алғашқы күннің өзінде-ақ 400 тоннадан астам тәтті түбір өткізді. Шикізат қабылдауға алдымен Көксу қант зауыты кірісті. Бірер күннен соң Ақсу зауыты да қызылша қабылдай бастайды. Аталған екі кәсіпорын толықтай жаңғыртудан өткен, өнім өндіруге 100% әзір тұр. Жетісу өңірінде биыл 500 тоннадан астам қант қызылшасы жиналады деп күтілуде. Одан 42 мың тонна дайын өнім өндіру жоспарланып отыр. Бұл еліміздің қантқа деген қажеттілігінің 17%-ін жабады. Алматы облысындағы тұтынушылар қазірдің өзінде қанттан таршылық көріп отырған жоқ. 2023 жылға дейін жетісулық шаруалар қант қызылшасының алқабын 20 мың гектарға дейін ұлғайтады. Ол республиканың қантқа деген қажеттілігінің 50%-ін өтеуге мүмкіндік береді. Негізі облыс тарапынан жаңағы ауыл шаруашылық тауар өндірушілерді қолдау жағынан жаңағы мемлекеттік қолдаулар бар. Бұл жаңағы тыңайтқышпен қамтамасыз ету, өсімдік қорғау құралдарымен және де мемлекет тарапынан бөлінетін жаңағы 1 тоннаға төленетін субсидия көлемінде мемлекеттен ауыл шаруашылық құрылымдарына жеңілдіктер қарастырылған субсидия негізінде. Ақтаудан карантиндік шектеулерге байланысты табысынан қағылған шаруалардың мәселесі өз шешімін тапты. Жергілікті бақша өнімдерін делдалсыз сатуға арналған маусымдық сауда нүктелерінің жұмысы қарашаға дейін ұзартылады. Қала басшылары осылайша отандық ауыл шаруашылығы өндірушілеріне қолдау көрсетуде. Әдетте аталған сауда орындарының жұмысы 42 айының соңына қарай тоқтайтын. Маусымдық сауда орындарын ашудағы мақсат жергілікті шаруаларға қолдау көрсетіп, өнімді тұрғындар үшін қол жетімді бағада жеткізу дейді әкімдік қызметкерлері. Қазір мұндай дүкендердің саны өткен жылмен салыстырғанда 3 есе көбейіп 222-ге жеткен. Онда көкөністен бастап жеміс-жидек пен бақша өнімдерінің барлық түрлері бар. Маңғыстау ауданы, Мұнайлы ауданы, Қарағай ауданы, Ақтау қаласының шаруа қожалықтарымен кездесіп, түсіндіру жұмыстарын жүргізілді. Нәтижесінде 14 шаруа қожалығына қазір арыз түсіп, өздерінің осы қызметпен айналысуына, сауда-саттық айналысуына рұқсаттар берілді. Шығыс Қазақстан облысында полиция қызметкерлері апатқа ұшыраған көліктерді эвакуаторға тиеп, қала ішімен жүріп өтті. Саутамтығы қалмаған көліктерді көрген әрбір жүргізуші сақтықтың маңызын түсінер деген үміттеміз дейді олар. Өйткені өңірде өтіп жатқан қауіпсіз жол алдын алу шарасының нәтижесі көңіл көншітпейді. Тек қана 2 күнде көлікті ішімдікпен жүргізген 42 азамат анықталып, 2700 жол жүру ережесін бұзу фактілері тіркелген. Ал жыл басынан бері облыста 483 көлік апаты болған. Салдарынан 67 адам көз жұмып, 700-ге жуығы түрлі жарақат алды. Жол көлік оқиғалары жиі жағдайларда жол жүрісін, қарапайым ережесін сақтамау салдарынан орын алады. Азаматтардың қаза табуына, немесе ауыр жарақат алуына әкеліп соғады. Қауіпсіздік жол жедел іс-шара аясында жол апаттарынан салдарынан орын алған жағдайларда көрнекті түрде көрсетіп отырмыз. Осылайша барлық жол қозғалысына қатысушыларды қауіпсіздік ережесін қатаң сақтауға шақырамыз. Нұр-Сұлтанда жануарларды қорғау жөніндегі кеңес құрылады. Бұл туралы бас шаһар әкімінің орынбасары Нұрлан Сұлтанбеков мәлімдеді. Кеңес құрамына жануарларды қорғаушылар, қоғам қайраткерлері, ветеринария қызметкерлері, ғалымдар, ауыл шаруашылық университеттерінің оқытушылары және практик ветеринарлар кіреді. Олар жануарлардың құқығын қорғау және иесіз жануарларды қамқорлыққа беру сияқты мәселелерге басымдық бермек. Естеріңізге сала кетейік, президент Қасым-Жомарт Тоқаев жолдауында үкімет азаматтық сектормен бірлесіп, жануарларды қорғау туралы заң жобасын әзірлеуі қажеттігін айтқан болатын. Сондай-ақ президент жануарларға деген көзқарас кез келген мемлекеттің өркениет өлшемі екенін ескерткен еді. Осымен түскі жаңалықтар реті тамам, шағын жарнамадан кейін орыс тіліндегі жаңалықтарды әріптесім Жанна Сейтхан жалғастырады. Әлеуметтік арақашықтықты сақтап, маска тағып жүруді ұмытпаңыздар.